Облыстық ішкі саясат басқармасының тапсырмасымен өңірдегі психологтардың біліктілігін артыру мақсатында семинар-тренинг ұйымдастырылды. Оған өңірдегі аудан қалалардан мамандар қатысып, пікір алмасты. Шараға мұрындық болған Серпіліс қоғамдық қоры семинар кезінде аудан қаладан келген мамандарға тәжірибелі психолог Ләззат Қалқабайқызы дәріс оқыды. Ортақ тақырып әлеуметтік әлсіз топтардың көзқарасын белсенді өмірге бейімдеу. Осы бойынша өткен кездесу кезінде психологтардың өзіне келушімен жұмыс жүргізіп, оның өмірге деген белсенділігін қалай артыруға болатынын айтты. Мұнда алдымен тәжірибелі маман-психолог көмегіне жүгінген кісіге диагноз қою, оған түрлі тұжырымдамар жасауға болатынын түсіндірді. Оны тек теория жүзінде ғана айтып қоймай, практикалық тұрғыда да көрсетті. Ол үшін түрлі жаттығулар ұйымдастырылып, қатысушылардың өздері біліктіліктерін сынап көрді. Клиент бұл дені сау, ақыл-есі дұрыс, күнделікті жеке өмір сүріп жатқан жеке тұлға. Жалпы ол адамның қоршаған ортамен қарым-қатынасы туралы, агрессиясы, мысалы, ішкі дүниесі туралы, осындай психодиагностикалық іс-әрекеттер, яғни әдістемелер жүргізіледі де, міне осыдан кейін адам өзін-өзі тани бастағаннан кейін өзінің бір өзгертуге тиісті нәрселері болатын болса, оны психокоррекциялық іс-шаралар деп атайды, болмаса психологиялық түзету жүргізуге болады. Маған өте қатты ұнағаны экспресс-диагностика. Экспресс-диагностика ол өте маңызды, себебі бізге келген клиенттерге біз көбінесе диагностика жүргізген кезде оған бірнеше сұрақтар қойып отыруымызға бізге жағдай ыңғайсыз да бізге ондай. Ал бұл жерде экспресс-диагностика, мысалы, проективный методикамен алынады екен, ол бір тез уақытты көп талап етпейді. Сол өте маңызды болды. Содан кейін сол экспресс-диагностикаға қарап, түзету дамыту жұмыстарын ары қарай жалғастыруды осы жерде тәжірибелік ретінде алып отырмыз.